Гүлнәр, үлді сізіне қайырлы кеш. Есенмісіз. Халық санының ұртысы ұзды, міне сіз нендей мұражағатлар аласыз, қойлардан, татарлар көп яшеген түбәклерден ме, яйсе айырма жоқ ма? Көбірек келе екінші региондардан, Татарстандан түгіл, Башқұртстаннан келе, Ульянск өлкәсінен, аннан Төмен өлкәсінен. Нинди кемшіліктер күзетілі, егер де мисалдар білен айтсек? Переписчик келе де, бүтін сұрауларын бере, милет турында, тіл турында сұрамайша қала, шындай бар. Аннарысын қай вақытны әйтәлер, ярар аларыны язырға керек түгіл, ол енді сізден башқа да білгілі, андай да жауаплар бар. Төменде енді анда әйтәлер, Сибир татарлары алыр бит татарларға кіре, біздің перепіз бойынша. Алар әйтәлер енді сіз татарларға кірерге тиіш түгіл, сізнің екінші милет Сыбыр деп ұл арқылы язатырған. Барлығы көп мәмірәжіғат қабыл етілді, хәм қойсы түбәктен көзі? 227 келді. Ну, көбірек Башқұртстандан административ давлені де бар деп әйтәлер, біз татаршағына сөйлеше, біз бір Башқұртманды аттырмай, алайда барыбір аларға қай вақытны, алар портал госуслуг арқылы өзләрі яссалар өзін, анарсын әйтә башлылар, неге сіз госуслуг арқылы язылдығыз, міне біздің переписчик келе де, ол сізні өзі яза деп, шондай да ғаризалар бізге бар. Бұл мұражағатлар бойынша нендейдір қарарлар қабыл етілді ме, яйсе сіз көбірек кеңеш бересіз ме? Жиябыз шушынды фактларыны, кеңеш нинди. Кіші шекленсе, бізге шылай айтырып әйтсе, мен білмеймін неше керек язылған, біз тақдим етеміз. Ең бірінші, ол переписчик келгеш, ол планшет білен келерге тиеш. Дәфтер білен, блокнот білен язырға тиеш түгіл. Бұл хоқық бұзу. Міне бары бір ғариза, бір семьяда әти татар, әни крәшін болып, анасы балаларын язған крәшін етіп, әтісіне ол шамаған, шыңа көре алар язғанар ғариза, міне аны өзгәртірге керек деп. Шынды сізнің шекленсегіз, я шынды тілекләгіз болса, язырға керек ғаризаны Росстатқа, контролер білен переписчик шығалар тағын шол ертқа қоя кіші яши, и шол анкетіні аның планшетта табып, өзгәртірген мүмкіншілік бар. Өзі кіші кіріп қоядыр базыға, я портал госуслуг арқылы аны өзгәрте алмай, переписчик ясса. Әгер еге жаны есеп алу шекілді де, аның білен бірге барлық мәғлүмәтіні тутырдық, сізден кеткеннен соң ол аңа өзгәріш кіртмес деген ұшаныш бар мысың? Мұны нешік білерге бар мәғлүмәтіні базыға жиі бәргенін күтергені нешек? Сен текшерге тиеш, хәр бір графаны нешек ол язған, өзің қарарға тиеш, дұрыс ме, жоқ ма? Анарысын кітерге керек, қашан ол шол кіно, анда бар кнопка планшетта завершит деген енді. Ол басқаш, бұл анкеті кете, уже базыға, міне шуны текшерге керек. Шунды шиклер тумасын үшін, шеттібәклерде яшаушы татарларға нәрсе кеңеш етер едіңіз? Шол портал госуслуг арқылы. Ең әйбәті, ең дұрыслығы шол интернет арқылы ол анкетаны анда язу бик шитін түгіл. Анарсың аны әйтәбіз бит, өзгәртірге де бола. QR-код арқылы кіресің де, өзгәртушіні ясыйсың, шына сенға яңа QR-код келе. Әңгәмәгіз үшін бик зор рәхмәт. Рәхмәт сізге.